Армысыздар көрермен, эфирде онлайн сұхбат. Біз бүгін Skype арқылы Ақсу ауданының санитарлық эпидемиологиялық бақылау басқарма басшысы Берік Елемесұлымен сұхбаттасатын боламыз. Қалыңыз қалай, Берік Мырза? Менің даусым сізге анық естіле ме? Анық естіледі. Қалыңыз жақсы, аман есеміз. Рахмет. Ендеше сұхбатымыз осы дәл қазіргі аудандағы ахуалдан бастайықшы. Sizlerden endi jumıstarınız öte jawaptı boldı qoy. Nendey şaralar atqarılıp jatır? Endi awdan boyunca epidemiologiyalık ahwal, mana juqpalı awrular boyunca bulay turaq dep aytuqa bolat. No osı may ayından bastıp osı awdan boyunca osı koronavirus awruna on netije bergen adamlar саны 200-ге жетип отур. Қазіргі уақытта ахуалды былай тұрақсыз деп айтуға болады. Өйткені мына қазан айында бір жағдай тіркелсе, қараша айында бір жағдай тіркелді. Енді осы 90 айында соңғы 2 неделеде 13 жағдай жаңағы тіркеліп отур. Ол 100 адамға Çakanda kursiz kişi 533'te yetip oldu. Ana ek nedeliyanın ösü kartını men bir de 0 kursiz kişi kursiz oldu. Şimdi bu avru, koronavirus avruna karşı epidemiologiya çaralar avdan boyunca yürgüzüp jatır. Barlık oşaklar tügel Tekserli epidemiologiyalık çaralar uaktında jürgüzüldü. Onun karın katnastağı bolgan adamlar tükül anıktalıp, 14 gündük janağı baklau kalındı. Kazir endi barlığı osu 210 netice bergen, koronavirus 10 netice bergen adamlardın 399 adam karın katnastağı anıktaldı. Olardın barlığı kazır 14 gün karantinde, üy karantinde bolıp, baklau kalınıp, kazır karantinleri tübül bitti. Den sağlıkları, jardayları öte jaksı, şağımları janağı zor. Şimdi de nahtı 2-ci tolğın bastalıp kette de ayta alamız mı alıstı oldurup? Bastaldı mı sizlerde? Bastaldı deuge turan mı? Şimdi onu da nakti, mine 2-ci tolkını bastalıp dep aytuğa hazırsa ertirek. No, bugünkü jağday, osı 90 ayındağı 13 jağdaydın barlığı da jeñil türümen, mine awrudın belgileri jok, besimptomni deydi go, şağımdarı jok, sonday tirkelgendir. Olardın barlığı köbüsü, jañağı jumıssız adamdar. Екеуі зейнеткер, олардың барлығы қазір үй карантинінде, түгел 14 күнге медициналық қызметкерлермен бақылауға алынып, күнделікті жаңағы телефон арқылы қал жағдайлары сұралып, қаралып отыр, қазірге шағымдары жоқ. Жақсы, түсінікті. Енді бетперде бағасын қадағалау қазір қолға алынды ғой. Енді баға тұрақты ма сіздің ауданда? Бетперде жеткілікті ме? Сол жөнінде айтып өтсеңіз, қалай қадағалап жатырсыздар? Бағасы нешеден? Бетперде қазір жеткілікті. Осы ауылдағы шағын кәсіпкерлер де бар. Өздері қолдан тігіп сатып жатқан. Енді 5 аудан бойынша осы орталықтағы 5 аптекамызда да қазір бетперделер жеткілікті, бағасы сол 60 теңгеден аспайды. Енді ауданның тұрғындары барлығы енді сол бетпердемен қамтамасыз етілген. Ондай әгі нелер, кемшіліктер жоқ, барлықтары бетпердені тағуға тырысады. Мына әсіресе адамдар көп шоғырланған жерде, мына азық түлік дүкендеріне кірген кезде, сондай жерлерге барғанда барлықтары бетпердемен жүреді. Бірақ арасында бұзушылықтар да кездесіп жатады. Иә, ондай тәртіп бұзушылықтарға айыппұл салынып жатыр ма? Қалай қадағалап жатырсыздар? Енді мынау өзі
May ayından bastap, Nauruz ayından bastap tötünç jağday jarıyalarının kezde osunday kemşilikler boyunca 8 aypul salıngan. Hazır barlığı 32 aypulga jetti. Sonun içinde kebireuler sol tükendirge, başka da yerlerge betkede sikirgendere anıktalıp, solarda tükel salındı. Barlığı hazır kezde 32 audan boyunca aypul salıngan. 1.694.580 теңге көлемінде айыппұл салынды. Жақсы. Берік мырза, бізде енді осы уақытқа дейін де біраз санитарлық эпидемиологиялық бақылау басқармасының басшыларымен сұхбаттасып жүрміз. Кейбіреулері айтып жатыр, барынша біз сақадай саймыз, екінші толқынға дайынбыз деп жатырмыз. Енді сіз жаңа жоғарыда айтып өттіңіз ғой, екінші толқында әлі де толықтай басталды деп айтуға келмейді деп. Дегенмен де басталып кеткен жағдайда енді біз байқадық, ол ауданды ғана айтып тұрған жоқпын, жалпы республика бойынша біз осындай бір жағдайға дайын емес екендігімізді байқадық. Себебі жаңа бірінші толқында алғашқы жаңа жасанды желдету аппараттары, яғни өкпені жасанды желдету аппараттары жетпей жатты. Дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етілмедік, сабылып дәрі іздедік. Екінші толқын басталып кеткен жағдайда қандай шаралар ұйымдастырылып жатыр? Қаншалықты дайынбыз осыған? Сіздің ауданы жөнінде айтып өтіңізші, қаншалықты дайын? Желдету жаңағы жасанды желдету аппараттарының қаншауы бөлінді сіздерде, қаншауы бар деген сияқты? Енді мына екінші толқын тіркеліп жатқан жағдай болатын болса, аудан бойынша бізде орталық ауруханада жұқпалы аурулар бөлімі бар, 10 төсекке арналған. Сол жерде бір палата интенсивный терапия дейді, сол жерде екі төсек белгіленген. Ол жаңағы бөлмемізді толығымен барлық құжатты керекті медициналық құралдармен жабдықталған. Одан басқа бізде 700 төсекке дейін провизорлық жаңағы бөлімше ашуға орталықта ауруханада жағдай бар. Оның жаңағы терапиялық бөлімі бар, күндізгі стационар дейді, 15 төсек бар. Одан қалса бізде мына екі ауруымыз бар, Матай қапал деген. Ол жерде де 25 төсектен дайындығымыз бар. Бірақ әзірге өзіміздің орталықтағы аурухананың өзінің сол жұқпалы аурулар бөлімшесі мен провизорлық бөлім жеткілікті. Жақсы, енді қазіргі кезде жағдайымыз бар. Түсінікті, яғни бар. Енді больницаның өзі орталық аурухана қазіргі кезде дайындығы мына кислородный концентрат дейміз, олардың жаңағы 37 данасы бар. Оның кейін кислородный баллонның 12 данасы бар. Мына пульсоксиметр деген 100 данасы бар. Бобровый дыхательный жаңағы аппаратының 2 данасы бар. Мына жасанды өкпеде есе ИВЛ аппарат дейді, одан 7 дана бар. Мынау монитор пациента дейді, ол одан жаңағы 6 дана спирографтан біреу бар. Мына передвижной рентген аппаратымыз бар, бір стационарный рентген аппараттарымыз бар, УЗИ аппараттарымыз үшеу бар. Міне осындай жабдықтар бар. Одан кейін мына дәрі дәрмектер, жаңағы антибиотиктеріміз, вирусқа қарсы жаңағы дәрі дәрмектеріміз бір ай жарым көлемінде адамдарға көмек көрсетуге жеткілікті қоры алынып, мына қаласында больницаның орталық қаласында сақталып тұр. Оған одан бөлек мына комбинезон дейміз, сосын мына средство индивидуальной защиты дейді, жеке басты қорғаныш жаңағы киімдері, құралдары түгел жеткілікті, маска, резиновый перчаткалар түгел толығымен алынып қорда бар. Жақсы, түсінікті, барынша тізіп енді айтып жатырсыз ғой. Мен мынаны сұрағым келіп тұр, жаңа бір сөзіңізде айтып қалдыңыз, дәріханалардағы дәрілермен қамтамасыз етілді деп, иә? Дәрілер қамтамасыз етілді делік. Енді Құдай сақтасын, дегенмен де екінші толқын бұл жағдай орын алып кетсе, бірінші жаңағы алғашқы толқындағындай орындай жағдай орындалып кететін болса,
дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ете аламыз ба? Сабылып дәрі деп кету жағы қалай? Сонан кейін жаңа бағасын айтсаңыз, тұрақталды ма баға? Өршіп кету деген орын алмай ма? Енді қарапайым, бірінші толқында біз қарапайым парацетамолымызды жаңағы аспириніміздің өзін таппай қалған жағдайлар көп болды. Енді о жағыңыз дұрыс, бірақ қазір мына әкімшілік жағынан түгел барлық аптекаларда мониторинг жүргізіліп жатыр осы дәрі-дәрмек жағынан. Ну енді қазір аптекалардың барлығы жекеменшік болғаннан кейін оларда мына СК фармация өздері жоғарыдан компаниялардан келісімшартпен қажетті дәрілерін алып отыр. Әзірге жеткілікті енді ондай толқын боп адамдар көбейіп жатқан жағдай болатын болса, енді әкімшілік жағынан да қаражат бөлінсе, ол аптекаларға да көмектесіліп, дәрі-дәрмектер алынады. Жақсы. Әзірге бағалары тұрақты, қажетті қазір дәрі-дәрмектер барлық аптекада бар. Жаңа айтып қалдыңыз ғой, мониторинг топтар деп. Мобильді топ, мониторинг топ, қанша топ құрылды сіздерде? Қалай жұмыс жасап жатыр? Сол жөнінде айтып өтсеңіз. Енді аудан әкімінің өкімімен бекітілген барлық ауылды округтарда түгел енді аудан бойынша 18 мониторинг топ құрылған. Қазір барлықтары жұмыс жасап жатыр күнделікті. Енді жұмыстары жаман емес, күнделікті информациялар беріп тұрады, ақпараттарын қадағалап отырады. Қазір кейін кезде кішкене сондай мына бұзушылықтар, талаптар, санитарлық талаптарды бұзушылықтар онша көп тіркеліп жатқан жоқ. Енді 18 мониторинг группа күнделікті жұмыс жасап атқарып жатыр. Жақсы, түсінікті. Енді қазіргі кезде мына оқу балалардың мектепке бару жағдайы арнайы санитарлық нормаларға сәйкес жүріп жатыр ғой. Жалпы мектептердегі жағдай қалай? Сол жөнінде айтып өтсеңіз, себебі жаңа екінші толқын балаларға қауіп тірек деп жатырмыз. Осы қаншалықты рас? Қалай сақтану керек балалар? Және де мектептердегі жаңа сақтық шаралары қалай ұйымдастырылған сіздің ауданда? Қанша мектеп бар? Сол жөнінде айтып өтсеңіз деп едім. Енді аудан бойынша 41 мектеп бар. Соның ішінде осы оқу жылы басталғаннан бері жаңағы 13 мектеп онлайн режимге көшілді, қалған 28 мектеп кезекшілік емен тәртіптен штаттық расписаниемен оқытылып жатыр. Ондағы балалардың саны 87 жаңа сыныпта 15-тен аспайды. Енді барлық санитарлық талаптар жаңағы сақталуда. Балаларды мектепке қабылдағанда жаңағы оның дене қызуын барлық жалпы жағдайын тексереді. Кіреберістен медициналық қызметкерлер балаларға жаңағы маскасыз рұқсат етілмей кіруге ата аналарының келісімді шарттары алынған. Өздерінің әрбір жаңа сыныпта әр баланың өздерінің антисептиктері бар. Арақашықтық әлеуметтік арақашықтық парталар жаңағы сақталынған. Қажетті мектептің өзінде керекті залалсыздандыру құралдары жеткілікті. Оның кейін балалардың жүріп кіріп шығуы түгел мына немен арнайы стрелкамен белгіленген. Арақашықтықтарын сақтау үшін кіргенде бір жақпен кіріп, қарда екінші жақпен кіретін барлық санитарлық талаптар сақталуда. Енді әгі осы аудан бойынша тоже мектептерді аралап өткен әкімшіліктер бар, мына мониторинг группалар. Ешқандай сондай бұзушылықтар тіркелген жоқ мектептер бойынша. Жақсы, енді әрине әр ата-ана өз баласына жауапкершілікпен қарау керек қой. Дегенмен де кезекші сыныптар деп жатырмыз ғой, енді осы балабақша жөнінде де айтып өтсеңіз. Бала, қанша балабақша бар сіздің ауданда, олар қалай жұмыс жасап жатыр қазір енді карантинге байланысты? Оған қоса жаңағы балабақшаға баратын кішкентай балалар ғой, енді олар ойын баласы, карантин дегенді не екенін ұғып тұрған жоқ, індеттің өршіп жатқанын түсінбейді. Оларға сақтық шараларын қалай түсіндіріп жатырсыздар? Енді ойын баласы болғаннан кейін ойнайды, аунайды деген сияқты.
қолдарын жуу 20 әр 20 минут сайын қолды жуу керек деген сияқты. Соның бәрін қалай түсіндіріп жатырсыздар кішкентай балаларға? Енді аудан бойынша бізде 8 балабақша бар. Оның біреуі жеке меншік, екеуі мемлекеттік. Қазір 535 баладай жаңағы кезекші сыныпта тәрбиеленуде. Жеке меншік балада 3 топ бар, онда 45 бала тәрбиеленуде. Енді олардың да жаңағы талаптары балаларды мектеп садикке балабақшаға алып келгеннен бастап қандай мына алгоритм бойынша талаптар құралынып, сол бойынша жаңағы айтылып түсіндірілген барлық балабақша меңгерушілеріне мына воспитательдермен жаңағы жұмыс жасадық. Сол балаларды бейімдеп мына әлеуметтік қашықтықта ұстап арасында енді кішкентай балалар жаңа маска кию өте қиын, ондай әлгі талап қоймасақ та мына өзінің жеке басының тазалығын сақтауға өте көп көңіл бөлінеді. Оның арасында балалар демалыста бөлмелерін желдетіп тазалап жуып, сондай жаңағы талаптар сақталынуда. Енді осының барлығы ата-аналарға да түсіндірілген. Балаға үйде де балабақшада да осындай талаптар қойылсын. Баланы жас кезінен бастап тәрбиелеу жұмысы осыдан басталу керек дегендей. Енді қазіргі балаларымыз өнімдерімен, ниеттерімен жақсы балабақшаға барып жүр. Барлық балабақша жұмыс жасап жатыр. Кезекшілік тәртіпте. 15 баладан аспайды әрбір группада. Жақсы, түсінікті. Енді орта және шағын кәсіпкерлікте қандай жаңалық бар, сол жөнінде айтып өтсеңіз, оларға енді қаулы бойынша қандай шектеулер қойылған? Енді уақытында шағын кәсіпкерлерге шектеулер болды. Мына жалпы облыс бойынша локдаундар жарияланған кезде ауданда да ондай жарияланып, мына демалыс мейрам күндері мына асханалар, тойханалар жұмыстарын тоқтатты. Басқа да объектілерге де кішкене шектеулер қойылды. Енді қазіргі уақытта ондай шектеулер кішкене алынған, жеңілдіктер берілген. Енді шағын кәсіпкерлік бізде ауданымыз бойынша үлкен 2000 квадрат метрден асатын сондай үлкен объектілер жоқ. Мына әгі кредит ондай базарларымызда жоқ. Ашық базар бар. Суббота күні, мына сенбі күні жұмыс жасайды. Оның уақыты өзі шектелген. Таңертең сағат 9-дан түскі 1-ге дейін осы жарты күн ғана жұмыс жасайды базарлар. Басқа объектілер сол белгіленген уақыттармен өздерінің жұмыстарын жалғастырып жатыр. Жақсы. Енді Шалғайда орналасқан, Шалғай ауылдарда орналасқан ауыл тұрғыны ковидке шалдығып жатса, оны аудан орталығына жеткізу жағы қалай ұйымдастырылған сіздерде? Енді ол бойынша бізде мына аудандық ауруханада 2 мобильдік топ бар. Мына осындай жағдайларға көмектесіп, барлық машиналармен, врачтармен, жаңағы медбикелермен қамтамасыз етілген бүкіл барлықтары барып отырады. Енді Шалғайдағы ауылдардан тіркеліп жатса, мына кейбір ауылдық округтерде өздерінің жедел жәрдем машиналары бар. Болмаса мына жерден орталықта жәрдем машина жіберіліп, жаңағы науқасты алдыртуға мүмкіндік бар. Жақсы, түсінікті. Енді Берік мырза, сіз енді барынша аудандағы қазіргі ахуалды түсіндіріп жатырсыз. Өзіңіздің жұмысыңызға, қызметіңізге барынша бір жауапкершілікпен қарайтыныңызды біліп көріп тұрмыз. Дегенмен де мына екінші толқын балаларға, яғни қауіптірек деп жатырмыз. Осы қаншалықты рас, осы жөнінде айтып өтсеңіз. Және де кішкентай балалар енді жаңа айтып жатырсыз ғой өзіңізде сөзіңізде, бетпердені кию жағы кішкене қиындау болып жатыр деп. Енді олар қалай сақтану керек кішкентай балалар көбінесе? Оған қоса мен бұны неге айтып тұрмын? Себебі мына
көп кисилер жиналган, көп адам жиналган жерлерге от жүрөтүн кездерimiz болот жаңа. Базарларыбыз бар. Оган коса көлүктөрүбүз бар жаңагы. Коомдук көлүктөр. Ол жерлерде бетпердени кийген менде мына иектерине түшүрүп коюп жатат. Негизи жалпы бул индет, ягъни бул ауру тыныс алуу жүйөсү аркылуу жугат эмес пе? Осыны барынша түшүндүрүп, маман ретинде кеңесиңизди берип өтсөңүз, жоопкерчилигибизди жогорулатсак, бетпердени толуктай кийип жүрсөк деген секилди. Şimdi bu tezirde ikinci tolkun deyip jatırmızdan balları deyip jatırmız endi bizde osu jılı barlık osu janağa aytıp oturdum o 200 tirkelgen onun netije tirkelgenlerin içinde 19 janağa ballar boldu onun içinde jatırmızdır de boldu tezirgi uaktı балдардын арасында тиркелүү жок. Энди мен ойлойм, мына экинчи толкуну деген үйкөнү бул маусымдык мына тумоо мен орбедим сол аурулар кошулуу мүмкүн. Ол жылдагы тиркелип жатат балдардын арасында әсиресе мына уюмдашкан мектептерде, бала бакчаларда Энди кадр сондай карым-катнаш жок мектептерде. Балдар онлайн режимде үйдө отуруп окуп жаткандан да чыгып, араларында жана бурунгудай эмес, жана сирек кездешип жатат. Онун үстүндө кадр барлык ата-аналарда кичине толук мына информациялар, акпараттар алып жатат. Телевизордан башка жерлерден балдардын мына иммунитетин көтөрүүсү қажетті мына жеміс жидектермен тағамдармен сондайлармен жаңағы беріп балаларды күнделікті жаңағы қарап отыру керек оның үстінде мына жаңа айтып отырмыз ғой әсіресе жеке басының тазалығы одан кейін мына ересек балаларға мектепте де үйде де айтып жатырмыз бетперде тағып жүріңіздер магазин басқадай көпшілік жиналатын орындарда осы беттерде қазіргі ең бір көмектесіп жатқаны осы беттерде сондықтан соны дұрыстап талап бойынша тағып жүрулерін талап етіп отырмыз онда түсіндіріп жатырмыз ауыл тұрғындарына ата аналарына соның салдарынан да шығар қазір енді балаларымыз аман есен жақсы жаңа жоғарыда айтып өттіңіз ғой қателеспесем сіздің ауданда 41 мектеп бар деп айттыңыз ба да 41 мектеп соның 13 мектебінде онлайн оқып жатырсыздар яғни иә 13 мектебі қана қашықтан оқып жатыр дұрыс па да яғни сұрағым келіп тұрғаны осы жалпы баласын үйден емес кезекші сыныпқа оқытуға өтініш берген ата-аналардың саны көп пе әлде мектепке барып оқығаны дұрыс деген солай жөн деген ата-аналар көп пе сол жөнінде айтып өтсеңіз қазір өздеріңіз білесіздер мына ата-аналардың тілектері конечно мектепке барып оқыса деп өзіміз өтініш жазайық мектепке барсын деп оған енді мына эпидемиологиялық жағдайды түсіндіріп отырып ата аналарда қазір мына үлкен әлгі бала саны көп мектептерді онлайн режимде ұстап жатырмыз оларды өйткені мектепте оқытатындай жағдай жоқ өйткені бала саны көп оны бөліп бөліп 15 баладан оқыту мұғалімдерге де жаңағы қиын түсіп жатыр сондықтан қазіргі уақытта онлайн режимі дұрыс деп ойлаймын ал енді мына ауылды жерлерде кейбір сыныптарда 5 бала 6 бала сондай балалар міне 180 балаға дейінгі нелерге мектептерге рұқсат берілген олар жаңағы мектепте кезекшілік сыныпта оқып жатыр енді жалпы ата аналардың тілектері балалар мектепке барып оқыса деген тілектері көбірек иә ол ата аналардың ғана емес балалардың да арманы секілді иә тезірек осы бір жағдай аяқталып аман есен мектепке барып қауышып сыныптастарымен бірге оқығанды жөн көріп жүрген сияқты солай көп естиміз иә ол да дұрыс иә жақсы берік мырза менің сізге қояр сұрағым аяқталды егер сіздің алып қосарыңыз болса көрермендерге тұрғындарға айтар кеңесіңіз болса мархабат құлағымыз сізде
Енді қазір енді эпидемиологиялық жағдайды көріп жатырмыз ғой. Күнделікті мына ақпараттар, теледидар бар, басқа да сайттар бар. Телефон арқылы түсіп жатады информациялар. Сондықтан әлемде бұл ауру өршіккеннен кейін енді не дейміз, өзіміздің Қазақстанға, өзіміздің облысымызға, ауданымызға адамдарға осы қойылып жатқан санитарлық талаптарды қатаң сақтаса, барлығын орындаса осы аурудың алдын аламыз. Енді келесі жылдан бастап мына егу жұмыстары басталады деп жатыр. Онда да бірінші қажетті жаңа топтарға салынады деп. Сондықтан болашақта бұл ауруды жеңеміз деп ойлаймын. Қазіргі уақытта халқымызға осы барлығына амандық тілеймін, отбасыларына жақсылық, ауызды індеттен құтылып, бұрынғы жаңағы халқымызға қайтадан келгенді қалаймын и халқымызға соны тілеймін. Бәрекелді, рахмет. Бізде бізде осы бір тілекке қосыламыз. Тезірек осы бір індет аяқталып, аман есен күліп ойнап, жарқын жаймашуақ күндерде кездесуді нәсіп етсін дейміз. Берік мырза, сізге рахмет, осындай бір ақпараттандырып жатқаныңызға, кеңес беріп жатырсыз. Жұмысыңызға табыс тілейміз. Рахмет сіздерге де. Қымбатты көрермен, бүгінгі онлайн сұхбатта Ақсу ауданының санитарлық-эпидемиологиялық бақылау басқарма басшысы Берік Елемесұлымен сұхбаттасқан болатынбыз. Біздің бағдарламамыз осымен аяқталды. Лайым, індетсіз, бейбіт күнде сұхбаттасуға жазсын. Аман, сау болыңыздар.